Әрбір жан дүниеге келгенде түнгі аспандағы жұлдыздардың саны көбейеді екен. Шынында да түнгі аспанды бір сәт тамашалап көрсеңіз, адамдарда сол жұлдыздар тәрізді екенін байқайсыз. Біреулер жарыққа шыққаннан гөрі тасада жүргенді қалайды. Оның жұлдызы әлсіз жылтырайды. Ал біреулер сабырсыз, өздерінің өміріне жиі өзгеріс енгізеді. Олардың жұлдызы біресе жарқ етіп, біресе әлсіз жылтырап, құбылып тұрады. Ал енді үнемі күн тәрізі жарқырап, түнгі аспанға ерекше шола шашып тұратын ізгі жандар болса керек. Бүгінгі туған күн иесін осындай ерекше жұлдыздың иесі деп айтуға болады. Тұла бойы адамгершілік нәрімен сусындаған, ақылына көркі сай, тарсымды осынау қуаныш иесіне шын жүректен бақыт тілеймін. Жұлдызың сөнбесін, әрқашанда жоғарылап, жарқырай берсін. Өмір мынау қатар соққан жеңілімен ауырын, шуағымен дауылын. Бүгін мынау сенің туған күніңде қандай тілек айтсам екен, жан құрбым. Саған байлық тілерім, бірақ ол бір әңгүдік. Есігіңнен кіргенмен таң күліп, жүргенімен шеру тартып таң құрып, саған жолдас болмайды ол мәңгілік. Бәлкім ерлік тілерім, мен тамыр алған төзіммен. Ерлік сезім бірақ сенің табылады өзіңнен. Онсыз адам жүре алама, соқпақтармен жолсызда. Қайтсем екен, мен одан да барлық адам аңсаған, барлық адам сан мың жылдар арман етіп шаршаған. Ал сан мыңы тамсанған, кез келгеннің уысына түспейтін, кез келгеннің бақшасында піспейтін зор махаббат тілейінше мен саған. Өзіңе қонар бақтың баяндысын, бітер дәулеттің көл көсірлігін, келер ырыстың ысырап болмауын, жүрек гүлінің мәңгі солмауын, шаңырағыңа шаттық орнауын, тәңірдің шексіз қолдауын тілеймін.